Оппозициялық көзқарастағы Ашғалан газетінің жұмысы үш айға тоқтатылды. Алматы қаласы әкімшілік сотының судьясы Ағназ Қоразбаева сонымен бірге басылым редакциясын 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге міндеттеді. Бұл сірә жаза мерзімі мен көлемі жағынан прокурор мен судьяның пікірі егіз шыққан сирек жайт болса керек. Выхода в эфир средства массовой информации на срок до 3 месяцев. Газетті сотқа берген Алматы қаласының әкімдігі Ашғалан ұжымын шығу жиілігін бұзды деп айыптаған еді. Арыз бойынша шенеуніктер оппозициялық бағыттағы редакция журналистеріне жаз кезінде демалысқа шығып бара жатқандары туралы өздеріне құлақ қағыс қылмағанын ренжіген. Бұл уәж тәуелсіз басылымды қолдап келген құқық қорғаушыларды таңырқатқан еді. Закон не предусматривает именно письменное предупреждение. Заңда жазбаша ескерту қарастырылмаған, алайда газет бұны істеді. Бақ туралы заңда да хабарлаудың формасы көрсетілмеген. Ауызша ма, әлде жазбаша ма, оны басылымның өзі шешеді. Бұл жағдайда газет әкімдікке соңғы нөмірге хабарлама басу арқылы көрсетті. То есть на соблюдение трудового элементарного законодательства. Техникалық қателіктер оппозициялық сарындағы басылымдарға қарсы әдіс арсеналындағы жаңа тәсіл. Бұған дейін «Правдивая» газета тиражын дұрыс көрсетпеді деп сот шешімімен үш айға жабылған еді. Осыған қарап Ашғалаңның жетекшісі өздеріне қарсы соттың саяси астары барына сенімді. Басқа да басылымдар бар. Билікке тәуелді олардың үстінен бірде бір әкімшілік немесе басқа да іс қозғалған жоқ. Ал енді бізге қатысты жаңағы 5 апта бойы үндемей, одан кейін 3 апта шыққаннан кейін үндемей, одан кейін 4-ші аптада барып, сендер бір қағаз әкелмедіңдер деп осында жаңағы әкімшілік іс қозғау деген бұл таза барып тұрған саяси тапсырыс, саяси жаңағы осындай жаңағы газетті жабудың жолы екендігі ол айдан анық нәрсе. Енді редакция сот үкіміне апелляциялық шағым түсіруге дайындалуда. Оған дейін басылым сол қалпында шыға береді. Онда да жеңілсе, басқа атпен газет шығармақ. Айта кетейік, газет ұжымы бұған дейін Ашғалаң жабылған жағдайда саясат алаңы деген атаумен шығатындарын мәлімдегенді.